Достар, достар, сәлем. Бүгін біздер дейтін мектеп ағайдан қашатын боламыз. Мынандай үлкен мектепте оқитын балалар қашады негізі. Осындай ше қазір. Ағайлардан Оны қашады қара, сабақтан. Машина тұр. Бұл жерде еще төбелесуге болады, төбелесуге. Қойшы, мыналар не, самокат айдап жүр ма мектептің ішінде? Олар просто жүр ғой. Енді отырып алғанбыз. Мен де отырып алдым. Не, пицца бар ма, не бар? Білмеймін, енді енді мені ұрып жатыр, блин. Ой, ё-моё, Жүрегім- басына бір салып қалмайсың ба? Ё-моё, ё-моё, мен жүрегім аз қалды, анау мені ұрып жатыр. Ё-моё. Е, ағай келді ана. Ана ағай, Ема, қандай ғой мынау, не? Ағайының, ағай соның. Е, неге маған ғана тиіспейді? Е, жақсы емес пе саған тиіспеген? Уа, мына жақтан. Е, апай келе жатыр артында. Апай ма өзі бұл, қорқынышты бір әже ма бұл? Әже апай ғой, әже апай. Кемпір ма, че-то. Е, мынау ұрайын деп тұр, қарасай. Е, дос емес екен, иә, сенімен? Я, да, мен дос емес екен уже. Уже доконай. Қашып кету керек та. Е, алдында шықты, алдында шықты. Онда. Е, секіріп кеткен несі? Былай сатып тастады. Е, қарамайсың ба, е, байқасайшы. Е, алдыңда шығып жатыр мынау. Қолда таяғы бар, қарасай. Ай, Е, түрін қарашы, түрін қарашы. Е, мынау кім? Е, компьютердің алдында осы жерге тығылып қалсай, столдың астына тығылып қалсай. Жоқ. Е, анау есік ашық емес қой. Жабық дей ма, не дейді? Жабық дейді, ё-моё, қысқа. Е, кетіп қалу керек та негізі, бар, есікті ашып. Ой, ой, істеуге қажет жоқ. Тығылатын жер жоқ па, не сонда? Жоқ, бұл жерде тығылатын зат емес, бұл жерден есіктен шығу бар. Короче, мына жерде 20 секунд қалды, 20 секунд. Не болады 20 секундта? 20 секундта ма? 20 секундтан кейін мына есік ашылады. Ключ керек та бұған. Е, оған дейін келіп қалатын болды ғой ана таяғымен. Е, ана жерде біреу тұр ғой, қарасай. Е, уже есік ашылайын Е, деп қой. есіктің артында тұр ғой ол. Е, ана сені күтіп тұр ғой. Е, қорықпайсың ба есікті? О, мен шықты, шығарды мені, ура, мен шығарды. Енді мен қазір Е, мынаны алдыңнан шығып тұр ғой міне. Мә, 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 давай, ұрсай, ұрсай, мә, мә, мә. О, өліп қалды, О, өліп қалды, мә. е, молодец, е, красавчик. Күшті ғой. Айттым ғой, менде де ұратын бар. Күшті. Так, мынау, ана екеуі қамалып қалған. Қашып кету керек негізі бар ғой. О, мынау не істеп жүр? Жаңа ағай алдыңнан шығып қалса қазір. Таяғымен бір салып қалады да сосын ше. Иә. Қарсы сен бірінші, қарсы, қарсы. Мынау не деп Е, тұр қуып мынау? келе жатыр ғой, қуып келе жатыр сен. Мә, мә, керек. Ой. Не ал деп жатыр. Ой, мен мына Сен жақтан. күшің көп деп жатыр ғой. Сенде күш көп дейді ғой. Е, анау ғой, екі апай. Екеуі тұр ғой, екеуі тұр ғой. Соны айтсай. О. Қолында таяғымен. Е, тағы да келдің ғой осы жаққа. Келе береді екенсің де. Ой, мен келе беремін бұл жаққа. Келгім Достарың бар келеді. ма, не? Достарым бар ғой енді, жоқ қой. Е, мен ой, ұрайын деп жатыр мені, қаш. Ё-моё, ұқсасы качок ғой прям. Качок адам. Е, ұстаса быт-шытын шығарады деші. Иә, ұстасаң, бүйтіп ұстасаң жаймен деп. Уже бұт ішінде шығарады. Aa, Одан қара, мына жерге бір машина сабақ өтпейді екен десе, быт-шытын шығарып жүре береді екен де. И соны айтса, жаңа бір фиолетовый Сабақ ғой. өтпей ме одан да, ағылшын ба? Ағылшын деген не сол сол ұратын да, сабақ оқымайды. Қойшы. Иә. Оқып үйрету керек, е. Онда мектепте не алып жүрсің деп айту керек қой. Ой, мектептің сыртында жүр ғой, не болыпты? Ішінде жүр ғой, қолында таяғы бар, еще киініп алған. Е, сыртта жүр Қан, ғой, сыртта жүр. Негізі бұлардан қашып кету керек. Е, міне, ұрып жатыр ғой, ұрып жатыр ғой. Е, қашса, қашса, қашса. Ой, Ой, ой. Свет өшіп қалды. Сені ұрып тастады ғой анау. Күші көп екен, е. Иә. Күші көп Тағы да екен, иә. келе береді екенсің де, е. Не аласың келіп ол? Соны айтсай. Сол таяғынан таяқ жегің келіп жүр ма, не? Соны айтсай. Қашып кету керек қой, вообще келмеу керек қой бұндай жерге. Бұндай жерге вообще келмеу керек қой негізі. Боулинг па, не ол? Буллинг қой, буллинг. Боулинг емес, боулинг деп айтсайшы. Соған ұқсап тұр да енді, білмеймін точно. Осы маған қағаз. Е, ана түсіп кетті. Көкек. Көкке Я жүру керек. Байқамайсың ба, ойлап жүрмейсің бе? Көкке бас. Уа! Так, жасылды басайын, жасыл. Не үшін жасыл? Достар, тіркеліп кетейік, лайк аямай басайық. Соны етейік. Ойбай, мен құлап қала беремін. Оп, ана. Қашып кетпейсің бе? Бірден қашып кетпейсің бе? Я, анау қайықта скоростың қосылған. Так, кім батады? Кетті.